әрғарай автор. Және ол сені егер оған берілсе шүкір етушілерден. Және сынаққа ұшыраса сабыр етушілерден. Және күнә жасаса кешірім сұраушылардан етуін сұраймын деп дұға етеді. Яғни автор аса жоғары Аллахтан бізге осы үш нәрсені беруін, яғни бақыттың кепілі болатын үш нәрсені, яғни үш сипатты беруін сұрайды. Бұл үш нәрсенің біріншісі ол оған берілген кезде шүкір етуі. Демек, бүкіл берілетін сый, бүкіл игіліктер олар біздің Раббымыз Аллахтан. Аса жоғары Раббымыз өзінің қасиетті кітабында «Ва ин таъду ниъматаллахи ла тухсуха» дейді. Егер сендер Аллахтың нығметтерін санайтын болсаңдар, онда олардың санына жетпейсіңдер дейді. Егер саған әлде бір нығмет берілетін болса, онда бұл Аллахтан екенін біл. Кез келген нығмет тек одан ғана. Аллахтың кез келген сыйы ол сынақ. Сынақ ол тек қана адамның басына жамандық түскенде ғана болмайды. Жақсы нәрседе, игі нәрседе ол Аллахтан болған бір сынақ. Аса жоғары Аллах өзінің кітабында «Уанабілукум бишшарри вал хайри фитнада». Біз сендерді жақсылықпен және жамандықпен сынаймыз дейді. Демек, игілік те, жақсылық та, бұл да Аллахтың біздерге деген сынағы. Мысалы алатын болсақ, байлық, мал-мүлік, денсаулық, білім, әйел, балалар, бұның барлығы сынақ. Пәк әрі аса жоғары Аллах Сүлейман туралы, яғни Сүлейман пайғамбар туралы, ол өзінің қасындағы, яғни өзінің құзырындағы адамдарға кім мен үшін Сабаның ханшайымының аршысын алып келіп бер алады деген сұрақ қойған кездегі оның қиссасын бізге баяндайды. Бұл жерде үлкен тақ туралы әңгіме болып жатыр. Ұлы тақ. Ол тіпті бүгінгі заманның өлшеулері бойынша да өте алыс жерде орналасқан. Кім бұған құдіретті, кімнің бұған шамасы жетеді. Бірақ Аллах тағала сол Сүлейманның құзырында болған бір адамды, яғни білімі бар адамды, одан сұратқызды. Яғни ол адам білімді адам, Аллахтан сұрады. Және періштелер сол тақты Сүлейманның алдына әкеп берді. Қас қағым сәтте. Оны өзінің алдында көрген Сүлейман алейхиссалам, ол мен нендей құдіретті патшамын деп айтқан жоқ. Ол сол мезетте ақ бірден, бұл жөнінде Құранда «Фәләммә рааху» مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم dedi. Өзінің алдында орнатылған тақты көрген кезде ол менің Раббым маған бұл нығметті мені сынау үшін көрсетті, берді. Мен оған шүкіршілік етем бе, немесе көпірлік етем бе? Кім шүкірлік етсе, сол өз үшін шүкірлік етеді. Ал кім күпірлік танытса, нашүкірлік танытса, онда менің Раббым бай, мұқтажсыз және ол аса жомарт деді. Құраннан басқа бір дәлел: فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Раббы адамды сынаған кезде оған нығметтерін беріп, оған нығметтерін, игіліктерін сыйлап, ол менің Раббым мені құрметтеді деп айтады. Ал енді сүннеттен дәлелге келетін болсақ, яғни аса жоғары Аллах нығметтердің иесі, бүкіл нығметтерді Аллах беретіндігіне сүннеттен дәлелге келетін болсақ, онда бұл үш адам туралы хикая. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам баяндаған бұл қиссада үш адам туралы әңгіме етіледі. Олардың біріншісі алапес еді, екіншісі таз еді, ал үшіншісі зағип, соқыр болатын. Аллах тағала оларға бір періштені жіберді. Әрі сол періште олардың ең өздеріне қажетті болған, ең армандаған, ең ұмтылған армандары туралы, қалаулары туралы сұрады. Олардың біріншісі, яғни алапес, жақсы, сау тері болуын, яғни оның терісі, сыртқы бейнесі әдемі болуын, салиқалы болуын, сәлемет болуын аурудан тіледі. Екіншісі, яғни таз, өзінде әдемі көп шаш болуын тіледі. Ал үшіншісі, мен Аллахтан, ол маған менің көру қабілетімді қайтаруын және сол арқылы мен адамдарды көруімді қайтаруын тіледі. Аллах оларға сұраған нәрселерін берді. Бұған қоса оларға байлық, яғни мал мүлік берілді. Яғни біреуіне түйелер, басқасына сиырлар, ал үшіншісіне қойлар берілді. Сосын Аллах тағала оларға қайтадан адам бейнесіндегі, адам кейпіндегі періштені жіберді. Ал енді ол періште оларға сынақ ретінде келді. Сол періште оларға кедей ретінде келіп, олардан, яғни біріншісінен түйе сұрады, екіншісінен сиыр сұрады, ал үшіншісінен қой сұрады. Бірінші екеуі сынақтан өтпеді. Олар сараңдық жасады және сол сұрап келген кедей кейпіндегі, міскін кейпіндегі періштеге Аллах оларға берген нәрседен бөліп беруді қаламады және бас тартты. Ал үшіншісі сынақтан өтті. Өйткені ол кедейге не қаласаң соны ал. Өйткені менің иелігімдегі барлық нәрсе ол Аллахтың сыйы деді. Сонымен емтиханнан, сынақтан өту бұл адамға берілген кезде оның шүкір етуі, яғни Аллах оны нығметке бөлеген кезде, Аллах оған әлде бір игіліктерді сыйлаған кезде, ол соған шүкір етуі. Нығметтермен, Аллахтың берген игіліктермен байланысты екі саты бар. Бірінші саты сол игіліктердің немесе сол нығметтердің келуінен бұрын. Ал екінші саты бұл нығметтер келіп қойғаннан кейінгі саты. Нығметтердің келуінен бұрынғы, яғни игіліктердің келуінен бұрынғы сатыда біздің мінез құлқымыз Аллахқа байланғандығымызда болуы керек. Және тек оған ғана тәуекел еткендігімізде болу керек. Бірақ өкінішке орай көптеген адамдар Аллах біздің жағдайымызды түзетсін, өзінің жүректерін, өздерін адамдарға байланыстырады. Мысалы, бай спонсор туралы армандайды. Немесе бір атақты кісімен танысу туралы армандайды. Немесе бір мал мүліктік, ақша қаржылық жағынан керемет пайдалы байланыстар, таныстар туралы армандайды. Бүгінгі күні мұсылмандар шабуыл немесе біреу қинап жатса, бастарына осындай қиындықтар түсіп жатса, араб әміршілері қайда қарап жатыр, мұсылман әміршілері қайда қарап жатыр деп айқайлай бастайды. Не себептен адам Аллахқа емес, яғни аса жоғары Аллахқа емес, басқаларға осылайша жолдау жасайды? Егер сен игілікті қаласаң, егер сен жәннатты қаласаң, онда өзіңнің жүрегіңді кімге байлау керек? Өлгендерге ме? Қабірлерге ме? Әулиелерге ме? Жоқ, тек Аллахқа байлауың керек. Және тек одан сұрауың керек. Егер ризықты қаласаң, Аллахтан сұра. Өйткені Аллах тағала қасиетті Құранда «Уатаваккел әләл хайи ләзи лә ямут» дейді. Тірі, ешқашан өлмейтінге тәуекел ет дейді. Егер жаратылыстардан әлде біреуіне тәуекел жасалса, онда ол жаратылыс бүгін бар, ал ертең ол не өліп қалуы мүмкін, немесе сол өзі қазір ие болып тұрған пайдалы орыннан ажырап қалуы мүмкін, немесе сол сияқты басқа да нәрселер орын алуы мүмкін. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. Расында сендер Аллахтан басқа құлшылық етіп жатқандарың сендер үшін ризыққа ие емес. Ендеше Аллахтан ризықты іздеңдер. Және оған қолшылық етіңдер, және оған шүкіршілік етіңдер дейді Аллах тағала. Демек, әлде бір игілікке қол жеткізуден бұрын, әлде бір нығметті алудан бұрын, ең алдымен Аллах тағалаға тәуекел ету керек. Яғни адамның жүрегі анық, бекем түрде, мығым түрде Аллах тағаланың рубубияда, яғни раббылығындағы бір құдайшылығына байланысты болу керек. Яғни адам барлық нәрсе тек Аллахтың қолында екендігіне мығым сенімді болу керек. Ал адам игілікке ие болған болса, онда Аллахтың құдайлық, яғни құлшылыққа лайықты құдайлық бір құдайшылығындағы таухид әл-улухия, сондағы сол іске қосылады. Яғни адамның Аллахты құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігінде бір құдайшылығы іске қосылады. Бұны қалай түсінеміз? Бұны біз егер адам игілікті алған болса, онда ол шүкіршілікті, сол игілікті оған берген Аллахқа арнау керек. Аллахқа шүкіршілік ету керек. Жоғарыда аталып өткен үш адам туралы, яғни алапес, таз және зағиб адам туралы хадисте оларға періште бірінші рез келген кезде әрі нығмет пен игілік оларға келуден бұрын сол кездің өзінде олар әрқайсысы өздерін әртүрлі ұстады. Біріншісі сау сәлемет тері сұрады. Екіншісі әдемі шаш сұрады. Ал үшіншісі игілік келуден бұрын, нығмет келуден бұрын ол өзінің тәуекелін Аллахқа байланысты етті. Өйткені ол мен Аллахтан, ол маған көру қабілетімді, қайтаруымды сұрады. Яғни ол мен Аллахтан сұраймын деді. Жаратылыс тек қана оны жаратқанға байланысты болу керек. Яғни сенің жүрегің басқа жаратылыстарға емес, сенің жаратушыңа байланысты, байланған болу керек. Басқа барлық жаратылыстар дәл сен сияқты Аллахқа мұқтаж, дәл сен сияқты кедей. Ендеше қалайша оларға жүрегіңді байлауына болмақ. Нығмет пен игілік келді ма? Демек, шүкіршілігіңді Аллахқа білдір. Ал ол үш нәрсемен білдіріледі. Жүрекпен, тілмен және іс амалдармен, яғни дене мүшелерімен. Жүрекпен білдірілетін шүкіршілік адам осы оған келген сый, нығмет, игілік ол Аллахтың сыйы екендігін жүрегімен анық сезінуі, анық сенуі. Және осыда адамның өзінің ешқандай лайықтылығы, ешқандай күш құдіреті және басқа жаратылыстардың бұда ешқандай күш құдіреті жоқ екен. Бірақ жаратылысқа себеп ретінде алғыс білдіруге болады. Дегенмен осы орайда адам оның тек қана Аллахтың нығметін жеткізуші себеп екендігін ұмытпау керек. Ал бүкіл игілік тек Аллахқа ғана қатысты етіледі. Кейбір адамдар белгілі жетістіктерді өзіне телейді. Оларда бір игілік болып жатса, немесе олар бір жетістікке жетіп жатса, олар өзінің қабілеттеріне, өздерінің біліміне, өздерінің байланыстарына, таныстарына, тағы да басқа сол сияқты нәрселерге осының барлығын телейді. Яғни соларды міне осының себебінен деп ойлайды, сенеді және айтады. Бұл аса жоғары Аллахқа деген нашүкіршілік. Екіншісі бұл тілмен болатын шүкіршілік. Тілмен шүкіршілік ету адам Аллахтың оған көрсеткен игіліктерін туралы айтуы, оларға нұсқауы. Сүлейман алейхиссалам оған Сабаның ханшайымының тағын алып келген кезде дереу сол мезетте ақ өзінің қасындағы тұрғандарға бұл менің Раббымның маған берген сыйы деді. Аллах тағала Құранда Ve amma bi ni'meti rabbike fahaddis deyip bizge ündüyü tastaydı. Özünün Rabbinin iyilikleri, nimetleri turalı habarla deyip, ayt deyip. Yani жетістіктер ол senin жетістіктерің деп емес. Адамдарды мақтама, олар тек себеп. Оның орнына барлық игіліктер тек senin Раббыңнан екендігін айтты. Яғни бүкіл игіліктер Раббыдан. Тек Аллах қана саған осыны берді деп айтты. Bırak adamlarga biz tilimizben soğan sebepker bolgan adamlarga biz algısımızdı bildiremiz. Ötkeni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim adamlarga algısını bildirmese sol Allah'a şükürşiligin bildirmegen bolat dep aytdı. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlarga degen algısını Allah'a degen şükürşiliktin bir bölügi etti. Sondıqtan da adamlarga degen algısımızdı Allah'a degen şükürşiligimizden bir bölügi retinde aytuğumuzga mündettimiz. Ötkeni Peygamber kim adamlarga algıs aytpasa sol Allah'a şükürşilik etpet dedi. Bırak adamlar olar Allah'tan keletin nimetlerden, iyiliklerden жеткізушілері және соның себептері. Шүкіршіліктің үшінші түрі бұл дене мүшелерімен жасалатын шүкіршілік. Адам өзін сыйға бөлегенге, яғни өзіне игіліктер мен нығметтерді сыйлаған Раббысына Аллахқа өзінің іс амалдары мен өзінің дене мүшелерімен шүкіршілігін білдіруі керек. Әрбір нығмет, Аллахтан келген әрбір сый өзінің шүкіршілігіне ие. Яғни сол сыйға, сол нығметке сәйкес келетін. Яғни сол шүкіршіліктің өзінің білдіретін түрі бар, кейпі бар. Адам ең алдымен Аллах оған сыйлаған кез келген нығметті, кез келген игілікті тек сол Аллахқа ғана ұнайтын, Аллах разы болатын нәрселерге ғана және Аллах разы болатын кейіпте ғана қолдануы керек. Міне осы Аллахқа деген шүкіршіліктің бір бөлігі. Yani Allah'a biz özümüzden Allah жақсы көретін амалдарымызбен шүкіршілік етеміз. Allah саған ақша берген болса, Allah'tың жолында сарп ет. Және тек қана ол жақсы көретіндей, ол рұқсат ететіндей сарп ет. Allah саған білім берді ма? Мысалы сен 3 негіз жолдауын, немесе 4 ереже жолдауын, тағы да басқа жолдауларды оқып үйрендің ба? Аллахтың кітабын оқып үйрендің ба? Онда сенің осы Аллахтың берген нығметіне деген шүкіршілігің осыны амалға асыруда. Яғни соған сәйкес өмір сүруіңде, амал етуіңде. Және басқаларды соған шақыруыңда, басқа адамдарды сол дінге үйренгеніңе үйретуіңде болып табылады. Немесе сен Аллахтың мейірімімен жақсы денсаулыққа иесін, жақсы көру қабілетіне иесін. Осы нәрсені Аллах жақсы көретін, Аллах разы болатын амалдарға жұмса, сарп ет. Өзіңнің көру қабілетіңді харам нәрседен тыйып жүр. Аллах рұқсат еткен, халал еткен нәрсеге ғана қара. Әрі бұл сенің тарапыңнан Аллах саған сый еткен көру қабілетіңе деген шүкіршілігің болады. сонымен нығмет, игілік бұл Аллахтан ізінен шүкіршілікті талап ететін сынақ болып табылады. Игілік келгенге дейін сен Аллахқа тәуекел етуің керек және оған істеріңді тапсыруың керек. Ал игілік келгеннен кейін сен оны жүрегіңмен, тіліңмен және дене мүшелеріңмен шүкіршілік етуің керек.